Қайырымдылық қайырлы іс. Қонаевта облыстық мектеп парламенті мүшелерінің бастауымен қайырымдылық кеші өтті. Жиналған қаражат су тасқыны болған аймақтан келген балалардың керек жарағына жұмсалады. Оқушылар көрермен назарына Қозы көрпеш Баян сұлу трагедиясын ұсынды. Осы жолғы қойылымның ерекшелігі спектакль бастан аяқ мюзикл стилінде өтті. Қозы көрпеш Баян сұлу дастаны қазақ әдебиетінің құнды мұрасының бірі. Махаббат оқиғасы мөлдір сезім, қатыгездік пен достық, шынайылық секілді қасиеттерді баяндайды. Ал негізгі идеялық мазмұны сол дәуірдегі жастардың бірін-бірі сүйіп қосылуды арман еткен тілек мүдделері болмақ. Қойылымен алғаш 1940 жылы сахналанған, араға жылдар салып, оқушылардың көзімен заманауи түрде қайта ұсынылды. Сезім, сол бір жанға деген махаббат тұла бойыңды билеп, жанарыңды тұмшалайды. Я мен саған бұны айтқан жоқпын, Қозы дегенмен де білесің бе? Менің енді сенсіз. Туындының басты кейіпкері Баян сұлудың ролін Фариза Алмасқызы сомдайды. Бұл жас актрисаның үлкен сахнадағы алғашқы ролі. Бұған дейін де бірнеше кіші қойылымдарда өнер көрсеткен. Дайындық барысы туралы айтатын болсақ, дайындық барысы әрине ең алдымен бізге көптеген адамдармен танысып, көптеген жаңа керекті таныстықтарды табуға көмектесті. Және де бұл жерден жиналған қаражат бізге әрине бірінші орында ол қайырымдылыққа жұмсалмақ. Осы соңғы кезде болып жатқан оқиғаларға сәйкес су тасқыны болған аймақтарға бізге өзіміздің осы тек қана үлкендердің емес, оқушылардың да өзінің бір үлесін қосып, өзінің бір көмегін тигізе алатын көрсету мақсатында біз осылай кішігірім театр ұйымдастырып, және де су тасқыны болып жатқан аймақтардағы адамдарға көмектесуді шештік. Ал Баянның әкесі Мұқанның кейіпкерін Аслан Асқар ойдағыдай сомдап шықты. Ол қазақ орта мектеп лицейінің 10-шы сынып оқушысы. Аталған қойылым облыстық мектеп парламентіне кіргендегі алғашқы рөлі. Сондықтан бұл рөлді алып шығу үшін бірнеше ай қызу дайындалған. Ең мықты актерлар, ең мықты активист балалар жинап осындай керемет іс-шара жасап жатқан жайымыз бар. Бұл билеттер осы жерде халықтар жиналып, осы жерде қаражат Батыс ауданындағы жалпы суға кетіп жатқан отбасыларға, сол жақтағы адамдарға көмекке кететін болады. Жалпы үш ай дайындықты өте керемет алып шығамыз деген үміттеміз. Осы жерде барлық балалар ең алғаш сахнада шығуда ең жақсы актерларды, болашақ мамандарды дайындап жатырмыз. Тарихи трагедияны дайындауға үш айға жуық уақыт кетіпті. Қойылымда 30 шақты жас өнер көрсетеді. Жалпы залға жиналған қауым да махаббат пен қатыгездікке толы туындыны бірден мен көріп шықты. Оқушылардың еңбегіне сай бағасын да берді. Ең қызығы бір күнде қалай билеттер шықты, толықтай сатылып өтті. Соның барлық ақшасы қайырымдылыққа жұмсалады. Яғни атап өтсе, сіздер білесіздер, бүгінгі таңда су тасқынды болып жатыр. Су тасқындағы біздің балаларымыз Алматы облысында, Талғар ауданы, Еңбекшіқазақ ауданының лагерлерінде қазіргі таңда демалып жатыр. Яғни осы қойылым сол лагерлерде өз жалғасын табып, балаларға сол ақшаны жаратып, жақсы көңіл күй сыйлайды деген ниеттеміз. Игі іске облыстық білім басқармасы мен мектеп парламентінің оқушылары мұрындық болған. Ұйымдастырушылардың сөзінше, кештен түскен қаражат апат болған аймақтан келген балалардың қажетті заттарына жұмсалады. Мұндай шаралар алдағы уақытта да жалғасын табады. Камила Тыныштай, Бекжан Кенжебай, жетсу телеарнасы, Қонаев.